Ал Қарағандыда көктайғақ салдарынан соңғы бір тәулікте 500-ден астам адам жарақат алды. Көшеде аяқ қолын сындырғандардың көбі әйелдер мен балалар. Олардың 250-і облыстық травматологиялық орталыққа жеткізіліп, дәрігерлердің көмегіне жүгінген. Көбісінің аяқ қолы сынған, сіңірін созып алған, қол аяғын үсітіп алғандар да бар. Пациенты поступают. Айта кету керек, сынықпен түрлі жарақаттармен түскен науқастардың арасында ішімдік ішкен әйелдер көп болды. Көшеде абайсызда құлап қалған. Әдетте тұрғындар жарақат алса, немесе қол аяқтарын үсітіп алса, дер кезінде дәрігерге қаралмайды. Уақытын өткізіп, әбден асқынған соң келіп жатады. Бұл дене мүшесінен айырылуға әкеліп соғуы мүмкін.